А сіздер құдалыққа неше адам келесіздер? Басында 35 адам дегенбіз. 35? Енді қысқартып 20 қылдық. 20? Құдағай, енді қысқартатын болсақ, ана құдаңызға алып қояйын деп тұр ғой. Жоқ, құдағи, мен сіздерді 100 адам келеді деп ресторанға тапсырыс беріп қойдым ғой, 100 адамға. 100 адам? Құдағай, сіз бізді құдалық деп алдап шақырып алып, бірден ұзатуды қосып жасайын деп тұрсыз ба? Нет, құдай сақтасын. Ал қыз ұзатуға мен 500 адамға ресторанға тапсырыс бердім. Сондықтан бар ғой, құдағи, сіздер енді 100 адамға толып келіңіздер құдалыққа. Қойыңыз, құдағай, менің ішетін 100 туысым жоқ. Өзіміз өліп талып 20-ға әрең жеткізіп отырмыз. Оны қайдан табам? Ой, кошмар, масқара ғой. Енді мен ана ресторанды не істеймін, а? Қайтадан тапсырыс берем ба? Ұят қой. Құдай ау, мына әшейінде құдалыққа баратын адам санын қысқартып әуре болатын еді.